осы асқақ идеялары көнеден тамырын тартып жатқан кешегі жолдауға енді деп айтып отырсыз ғой, демек. Енді мына мәңгілік елді бітсек бүгінгі жұмысы болашақ, жоқ бұрынғы заман емес, бұл жалпы қазақ мемлекетінің, қазақ халқының үлкен өмірлік дүние танымының негізгі рухани біздің тірегіміз. Енді болашақта бізде осы мәңгілік елдің философиясымен, оның философиясының тарихы бар, оның өзінің тарихы бар, саяси тарихы бар. Біз соның бәрін алып келіп отырған тарихқа кішкентай уақыт нетіп кеттік қой. Бұл дүниетаным комплекс түрде болу керек. Міне айтып отырмын ғой, біздің сәби, біздің мектепке барған баламыз, біздің бабаларымыз мынандай мемлекет құрған, қаңғыл мемлекетті құрған, оны Қытайдың деректеріне өте жақсы жазған, үлкен ірі империя болған, конгуйская держава дейді оны мәселен. Біздің сырдың бойында мәселен, аралдың сырдың бойында, бүгінгі біздің Шымкент қызылорда облысының төңірегінде негізгі нелер болған. Көк орда, ақ орда деген хандықтарымыз болған, мәселен Уйсын хандығы болған, одан кейін Қазақ хандығы болған, оның барлығы мынау Шынжырдың алтын бөлімшелері біздің. Сол сана сезім бізде ұғым, бізде қанымызға, сүйегімізге сіңу керек. Біз ата бабаларымыз бұрыннан түрлі түсті мемлекет құрған, ол мемлекеттер ішкі сыртқы саясатын жүргізген, ол мемлекеттер осы жері үшін, топырағы үшін қан төккен, сондықтан өзінің системасы болған, басқару системасы болған, заңдары болған. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның несі бар, оның бәрінде нақты мәселен Қасым ханның бес заңында бәрі жазылған. Мәселен қарасаңыз, сыртқы саясат қандай болу керек, елшілерді қалай қабылдауымыз керек, кім қай жерде тұру керек, протокол дейміз қазір. Мәселен төртінші заңы жұртшылық дейді, мынау ел жұрт қалай өмір сүру керек, ара қатынас қандай болу керек, семьяда үлкен кіші рулар қалай болады, оның бәрі жұртшылық деген тарауында нақты жазылған. Мәселе біз соның бәрлігін келе отырып бүгінгі таңда біз мемлекет аспаннан аяғымыз салбырап тұрып келген халық емеспіз. Біз терең халық, тарихымыз бар халқымыз. Ал бірақ бүгінгі таңда Алла тағаланың бір бізге берген бағы, ол тәуелсіздігімізді алып алдық мынау 91 жыл. Ол қан төкпей бейбіт жолмен алғанымыз, ол енді әрине әуелі Құдай, кейін елбасының еңбегі, ол ешқандай ол неге талқылауға жатпайтын нәрсе. Ал енді бүгінгі таңда біз бақытты халықпыз, өте бақытты халықпыз. Әлемде 3,5 мыңдай не бар, этнос, ұлт. Оның 150-ге 150-дей ғана өзінің мемлекетіне ие, 3,5 мыңнан. Ал енді ол бүгінгі таңда Біріккен ұлттар ұйымында 193 мемлекет бар, оңтүстік судан кірді. Бірақ оның 20 шақтысы араб мемлекеті, бір қатар иммигранттық мемлекеттер, ұлты жоқ, мәселен Америка, Канада, Австралия, Зеландия дейміз, тағы да дейміз, бір қатар мемлекеттер, Латын Америка дейміз, олар тек сол испан тілінде, жоқ португал тілінде, Бразилия сияқты, мәселен француз тіліндегі. Сонымен бір 150-дей ұлт өзінің мемлекетіне ие. Ал біз қазақ халқы сол 150 өзінің мемлекеті бар халықтардың ішіндеміз, бақытты елдердің. Оның үстіне біз мұтқа кең байтақ жеріміз бар, қаншама байлығымыз бар. Енді бүгінгі таңда шекаралардың бәрі бекітілген, бәріне нүкте қойылған, бәрі заңдастырылған. Оның бәрлігі енді айтпаса болмайды, елбасымыздың үлкен салихалы саясатының арқасында көршілермен бәрін шештік біз. Сондықтан біз бақытты халықпыз. Сондықтан бізге бүгінгі таңда мәңгілік ел идеологиясы келешек ұрпаққа, енді қазақ мемлекеті бұдан былай то ақыр заманға дейін қазақ мемлекеті мәңгілік ел болып тұру керек. Сонда бізге рухани тірегіміз осы мәңгілік ел философиясы, мәңгілік ел ұғымы деп ойлаймын. Түсінікті. Камал Низамұлы, енді мәңгілік ел деп айтып жатырмыз, президенттің жолдауына еніп бір стратегия болып қабылданбақ. Енді осының нақты тетіктері қандай іске асырудағы? Іске асырғанда біз енді осы мәңгілік ел идеологиясын, философиясын, біздің идеологиямыздың темірқазығы ғой енді мәңгілік ел. Осыған орай біз көптеген нәрселерді ретке келтіруіміз керек. Айтып отырмын ғой, оның тарихын ретке келтіруіміз керек, теориясын ретке келтіруіміз керек, оның философиясын. Философияның тарихы бар, философияның тарихы бар, біз оны нетіміз керек. Бұл дүниетаным. Біз тарихты қазір анау соғыс мына кезде болды, мынау соғыс пәлен кезде болды деген әңгіме ол дұрыс қой тарих, бірақ тарихтың біз философиясын қалыптастыруымыз керек.
biz öyle tarihlik filosofiyasını kalıptasıramay, bize keyde tartış, diskusiyalar sonra bol jatat. Biz tarihimizin filosofiyasını kalıptasırımız gerek, sonu zerttevimiz gerek, sonu bırıngayga rettevimiz gerek. Odan keyin tarihin bärlik anau jaŋa jıldagı şırşaga iletin oyunçuklar bar go, bär orun tabat, soğukta orun tabat, başka da tabat, bär orun biz tarihin filosofiyasını jeŋizimiz gerek. Bugünkü taŋdagı mınau biziŋ Nur Otan partiyası osu soŋgu siyezinde kabıldagan doktrina ol da osu mäŋgilik el filosofiyasına äbden yenip tur, ütkeni ol kelejekke arnalgan biziŋ kundulyktarımız, biziŋ dünya tanımımız, ol da meselen osu mäŋgilik el ugumga öte äbden layık bolup kirip tur deb oylaymın. Bırak jumıs köp öyle. Keşe gana osu studiyada äriptesiŋiz Kuanış Sultanov ağamızbен тилдешкен болатынбыз. Энди ол киси Елбасы жолдауын технологиялык жолдоо деп бага берди. Sizin sözünüzden tüyüp отырғанымыз технология қана емес, және рухани жолдау деп айтуға болады ғой. Әрине, біз енді мынау тәуелсіздігімізді алғанымызға Аллаға шүкір 22 жылдан асып бара жатыр. Мәңгілікті болсын тәуелсіздігіміз. Біз осы күнге дейін идеологияда біраз шорқақтығымыз болды. Бұған өте мынау біз кейде ұмыта береміз. Мысалы, елбасымыздың анау күн 20 қадам деген осы 2 жыл бұрын еңбекке 20 қадам деген мақаласын енді атын ол идеология саласында өте ерекше орын алатын мақала. Ол стратегиялық мағынасы бар мақала болатын. Ал енді соның негізінде мынау Нұр Отан партиямыздың доктринасы шықты. Ал енді мәңгілік ел бұл енді біздің идеологиямыздың кәдімгі қалыптасырып идеологияны шегесін қағып, міне біздің негізгі рухани тірегіміз осы ұғым, осы философия деп мәселен бекітілген. Ол мен ойлаймын бұл стратегиялық кележектегі жылдарға, сан жылдарға арналған біздің мемлекетімізге ерекше бір орын алатын жолдау деп ойлаймын осы салада, идеология салада. Түсінікті. Ғаламтор арқылы бізге бірқатар сұрақтар келіп түсіп жатыр. Солардың дені мына өзге мемлекеттерде осындай саяси құжаттар қабылданып, сол арқылы жетістікке жеткен дамыған елдер бар ма деп сұрап жатқан ағайындар бар. Енді айта берсек әңгіме көп қой. Түркияны да мысалға келтіруге болады, Индияны мәселен мысалға келтіруге болады. Олар да жоспарлы дамыған мемлекеттер. Біз Қытайымызды алдай көрші әлемдегі қазір екінші экономикалық держава, бірақ енді әлемнің фабрикасына айналған мемлекет. Олар мынау Дэн Сяопин деген мырза, ол кісі 20-шы ғасырдағы ең бір мықты реформаторлардың бірі. Ол 1978 жыл ноябр айындағы өткен пленумда, үшінші пленумда, ол мемлекеттің бірінші азаматы болып, бірінші дәрежеге отырып, мемлекеттің басшысы болады. Бірақ оның қызметі бас секретарь емес, премьер емес, ол қорғаныс кеңесінің төрағасы болды партияның. Содан бастап олар 2000 жылға дейін мақсат қойды. Төрт модернизация деді. Сол стратегиямен, Дэн Сяопиннің стратегиясымен олар 2000 жылы, арада 20 жыл ғой енді, Қытай мүлдем өзгеріп, аш жалаңаш күнін көре алмай жатқан мемлекет қазір бүкіл әлемге затты да сатып жатыр, тамақты да сатып жатыр, киімді де сатып жатыр, өзі де дамып өркендеп келе жатыр. Олардың қазіргі ұлттық қоры 3 миллиардқа жуық енді, 3 миллиард 300 миллион ба, сондай миллиард, 3 триллион 300-ден астам миллиард доллар қоры олардың, кәдімгі дамыған мемлекет. Ал енді 2000-ға келгенде 2000 бітіп жатыр ғой, іске асып жатыр, олар 2050 деп қабылдап қойған. Міне мәселен, басқа мемлекеттерге ол уақытымыз жоқ, оның бәрін айтып беруге болады. Бірақ бүгінгі таңда көз алдымызда көршіміз қарап тұруға болады. Міне жоспарлы даму дегеннің нәтижесі осы. Ол былай бір шетелге барудың қажеті жоқ, міне көршімізді де көріп отырмыз. Сондықтан ол тәжірибе бар. Біз әлемдегі не болып жатқанының барлығын үйренуіміз керек. Және біздің дәстүрімізге, халқымыздың менталитетіне, өзіміздің нақты дәстүрімізге, жағдайымызға байланысты оны қолдануға тиісіміз. Бірақ елбасымыздың стратегиясы біздің мемлекетімізге, біздің тарихымызға, деңгейімізге сай саясаттың арқасында міне келе жатырмыз. 2030 дедік, оны мерзімінен бұрын орындадық. Неге? Біз
талам таражан болган жок. Биресе анда жүгүрүп, биресе мында жүгүрүп 2030 багдарлама турду. 13-10 жылдыкка бөлүндү. Ар жылы эмне иштеүбүз керек? Мына 10 жылдыкта эмне иштеүбүз керек? 2-нчи 10 жылдыкта эмне иштеүбүз керек? Сол күндөлүктү жумуш аркылуу өткөнө эч ким жан жака ыдыраган жок, тараган жок. Тек ошо багдарлама менен келе жатып, биз аны мерзимден бир нерсе качан бул 15 жылдын ичинде орундап койдук. Biz de bunu bugünkü tanıda ortaya yoldağının arkasında 2050'de kalay jetemiz, kalay baramız. 5 yıl, her 5 yıllıkta ne isteyemiz? Birinci merdimde ne isteyemiz? Her 5 yıllıkta ne isteyemiz? Her yılı ne isteyemiz? Bir yıl ne isteyemiz? Son birliği aydan anıp belirleyip koydu elbası. Ben öyle oturum. Bükül el olup, jurt olup, kolumuzu netip, jumsteyemiz gerek. Başka işte ne isteyemiz? Sınıfta Kamal Nizamoğlu keşkilik uaqtta olsa bizim haberimizde katısıp, joldağ jayındağı öz oy pikirlerinizde bildirgeninizde alıksa aytamız. Jene bolaşaqtağı jumslarınızda jems tileyimiz. Rahmet. Qadırmende telekörümen qaum, osumen bugünkü haberimiz ayaqtaldı. Eferde kelesi jüzdeskenşe, aman sau bolıñızdar.